сәлеметсіздер ма? Автомобиль жолдарын пәнін оқуды жалғастырамыз. Бүгін бізде өңірдегі тәжірибелік сабақтың тақырыбы көлденең профильді жобалау. Екінші бөлім типтік бойлық профильдер. Бұл сабақтың мақсаты типтік профильдердің түрімен санысу және типтік профильдерді қабылдау ережелерімен танысу. Материалды жақсы игеру үшін слайдтарды қосамын. Автомобиль жолдары пәні бойынша тәжірибелік сабақтар. Сабақты дайындалған сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушы Сейдинова, Қарағанды техникалық университеті. Сабақтың тақырыбы көлденең профильді жобалау. Екінші бөлім типтік көлденең профильдер. Көлденең профильдер жолдың көлденең қималары болып табылады. Және жол жамылғысы мен дренаж жүйесі мен бірге жер төсемінің схемалық сызбасы болып табылады. Көлденең профильдерді жобалау кезінде автомобиль жолдарының жер төсемі не қойылатын талаптарды сақтау қажет. Ол мұналарды қамтамасыз ету керек. Көлік құрылдары қорғалыстың қауіпсіздігі. Берілген қызмет мерзімі ішінде жобалық сұлбаны және талап етілетін беректігін сақтау. Жергілікті жердің ландшафтын бұзбауға, шөгумен аяз пучиналарын түзбеуі, қармен немесе құммен басылып жамылмауы. Сонымен бұл талаптарды сақтай отырып, біз көлденең профильдерді жобаландырамыз. Жер төсемі конструкциясының көлденең профильдері жергілікті жер бедерін, топырақ, геологиялық, гидрологиялық және климаттық жағдайларды ескере отырып, жалпы пайдаланымдағы автомобиль жолдарының бойлық профильді, яғни жұмыс белгілері және жер төсемінің үлгілік көлденең профильдерді бойынша шешімдер негізінде тағайындалады. Жер төсемінің көлденең профильдері бүйірсіз орындалады. Сонымен біз жер төсемінің көлденең профильдерін жобалау кезінде бірнеше жағдайларды еске аламыз. Өткен сабақтарда біз топырақты геологиялық жағдайлар қалай есептелінетінін, сонымен қатар гидрология жағдайлар қалай есептелінетіні ескергеміз. Жер төсемінің көлденең профильдер көрсетіледі. Жобаланатын автомобиль жолының осі. Жердің нақты бетінің сызығы шарт бойынша. Келесі еністердің тіктігін көрсете отырып, жобаланатын жер төсемінің контуры, ал реконструкция жасау кезінде бұдан басқа қолданыстағы жер төсемінің контуры.
Жаңадан жобаланатын жолдар болса, біз жер төсемінің контурын көрсетеміз. Контурын көрсеткенде көбінесе бізде трапеция түрінде болады. Ал егер біз жолдың реконструкциясын жасау жобаны орындау кезінде біз жобаланатын жер төсемінің контурын көрсетеміз, сонымен қатар пайдаланудағы жолдың контуры. Жалпы реконструкция жасау кезінде жолдың категориясы жоғарылатады. Сонымен өлшемдері, жер төсемінің өлшемдері, яғни жүріс бөлігінің ені, жиектердің ені кеңейеді. Кеңейту несі жұмыстары екі түрде жүргізуге болады. Бірінші түрде бар жолдың или қолданыстағы жолдың осын сақта отырып, екі жаққа жер төсемін кеңейту. Немесе бір жаққа кеңейту, сонда жаңадан жобалатын жолдың осы жылжиды. Ол жергілікті жағдайларға байланысты, яғни рельефке, табиғи жағдайларына байланысты болады. Олардың принциптерін біз бұрынғы сабақтарда, яғни трассаны жобалау кезінде қарастырғамыз. Келесі көрсетілетін мәлімет жер төсемінен оның элементтерінің ені. Біз жерді жалпы енін көрсетеміз, сосын жер төсемін құрастыратын элементтердің де енін көрсетеміз. Оның ішінде жүріс бөлігінің ені, бөлу жолағының, екер ондай болса, жол жиектердің және бекітілген жолақтардың ені. Бекітілген жолақтар дегеніміз, біз жиектердің енісінен жолдың категориясына байланысты ені 0,75-тен 0,5-ке дейін метрге тен бекіту жолақтарды жасаймыз. Ол жолақтарды салу или жасау себебі жиектің топырақтарын қорғау, екіншіден жүрісті қауіпсіз болу үшін. Яғни кейбір уақыттарда маневр жасаған кезде автомобильдің дөңгелектері обочинаға жылжып кетеді. Сонда сол обочинада жиекте біз бекіту жолақтарды жасаймыз. Келесі көрсетілетін мәлімет жол төсемінің үстіңгі беті мен жол төсемінің енісінің бағыты мен шамасы. Біз жол төсемін жабындардың үстіңгі бетінің енін көрсетеміз. Сонымен қатар жер төсемінің енісінің бағытын көрсетеміз және шамасын жазамыз. Жалпы бізде жабын бетінде енісінің бір мағынасы қабылданады, ал жиекте басқа мағына көбінесе одан жоғары 10-30 промил. Келесі көрсетілетін мәлімет жол төсемінің құрылымы. Жол төсемінің құрылымы сызбалық түрде көрсетіледі, яғни біз жол төсемі или жол жабындары, жол киімдердің қабаттарын көрсетеміз. 3 қабатта, 4 қабатта сызбалық түрде. Так, келесі жол жиектерін көрсетеміз, еністерді және су құрылыстарының бегіту элементтерін схемалық түрде. Оны орындау үшін қажетті құжаттаманың белгілері көрсетеле отырып. Жол жиектер мен еністерді сумен шайылмау үшін жаңбыр суларымен, қардың еру суларымен және басқа табиғи жағдайлардан бұзылмау үшін, тұрақты болу үшін біз оларды бекітеміз. Сол бекіту элементтерін көрсету қажет және
қажетті құжаттаманың белгілері де көрсетіледі. Ал су бұру құрылыстарының бекіту де көрсетіледі. Ол ішінде екі жақтағы күветтердің, еністердің, күветтердің түбін қай материалдармен или қай әдістермен бекітетінізді көлден профильде міндет түрде көрсетіледі. Келесі қонарлық қабатты кесу, шымтезекті алып тастау, немесе жарамсыз топырақтарды ауыстыру контур мен мөлшері көрсетіледі. Кейбір вақыттарда, кейбір жағдайларда, жергілікті жағдайдан байланысты негізі, сол салу негізі шымтезек болады. Оны біз алып тастауымыз қажет, себебі оның беріктігі, тұрақтылығы шамалы. Немесе жарамсыз топырақтары болады. Көбінесе шанды, сазды топырақтар, онда біз бұл топырақтардың бір бөлігін жер төсемін салу алдында алып тастаймыз. Ондай жағдай болса, біз оны көрсетуіміз керек. Қай мөлшерде, қандай контурмен кесілетіні көлденең профильдерде көрсетіледі. Келесі дренаждық құрылғылар және олардың белгілері. Схемалық бойынша. Ну, дренаж дегеніміз біз өткенде айтқамыз, бірнеше әдістері бар, оның ішінде топырақ суларын деген төмендететін дренаждық құрылғылар болады. Әсіресе қазынды жасау кезінде бізде су ұстап қалатын дренаждық бұйымдар болады, дренаждық құрылғылар болады, тағы да басқалар. Оны толықтырақ келесі жылы келесі семестрде технология сабағында оқимыз. Сонымен қарап отырсаңыздар, көлденең профильде біраз мәліметтер көрсетіледі. Біраз мәліметтерді алуға болады информация. Мынау суретте жер төсемінің көлденең профильдері көрсетілген. Үстіндегісі ол үйінді болады, астыңғысы қазынды болады. Және айтылған мәліметтер бәрі толық көрсетілген. Ну, мысалы, біз айтқамыз несін, жол төсемінің ені, нежеде көрсетілген 10 метр. Соның ішінде бұл элементтердің осы енің құрастыратын жүріс жолақтардың ені көрсетілген, және жиектердің ені көрсетілген. Сосын біз айтқамыз енистердің мағынасы мен бағыттарын көрсетеді. Мұнда жүріс жолақтардың енистері 20 промил екі жаққа, жиектердің енісі 40 промил деп көрсетілген. Сонымен қатар жер төсемінің де еністері көрсетілген 30 промиль. Мұнда біз тек қана жол киімі көрсетілмеген, нежде жалпы жол киімдердің конструкциясы көрсетіледі. Сосын бекіту жолақтардың өлшемдері мұнда көрсетілмеген. Вообще негізі көрсетіледі. Сонымен қатар құламалардың еністері, значит, полосаты болды, шегаралары көрсетіледі. Қарап отырсаңыздар, осы граница полосаты болды деп тұрғы, олардың несі орналасу орны или бекітілу орны осы үйіндінің ен астындағы негіздің нүктеден 1 метрден жоғары немесе тен болу қажет екі жақтан. Мұнда штрих-пунктер нүктелек сызықпен көрсетілген құнарлы қабаттың қалындығы. Мұнда 30 сантиметр біз жол салу алдында міндет түрде мынау нені кесіп тастаймыз. Кесіп алып тастаймыз да, алып тастаймыз. Бір жерде сақтап, жол салып болғаннан кейін екі құламасын бекітуіне пайдаланамыз. Нежеде кесілген құнарлы қабат нежеге нетеді, салынады.
сосын сумен еткен кезде мынау құламаның топырақтарына өсіп кетеді. Сонымен қатар кейбір уақыттар қажет болса біз шөптердің шөпті егеміз. Ал енді қазындыға келсе, қазындыда мұнда 6 метрге дейінгі үйінді көрсетілген, мұнда 5 метрге дейінгі тереңдігі бар қазынды көрсетілген. Қазындыны қарап отырсаңыз, олар міндетті түрде бізде екі жақтағы канавалармен или күветтермен жобаланады. Олардың өлшемі 0,5 метр түбінің ені, ал мұнда қарап отырсаңыз да биіктігі, нау, неге қарағанда жер мынандай болды ғой, жердің несінен, жер төсемінің границасынан 0,3-тен кем болмау. Құламалары мұнда 1-3 құлама, мұнда 1-2. Мұнда да біз қонарлы қабатты қайтадан төсемізді шөп егеміз. Тағы да өлшемдер бәрі көрсетілген. Сонымен жаңа айтылған өткенде слайдта айтылған мәліметтер бәрі толық көрсетіледі. Так, үйдің биіктігімен немесе қазындылардың тереңдігімен құламалардың тіктігімен немесе басқа да көрсеткіштермен ерекшеленетін жер төсемі конструкцияларының көлденең профильдері бірінші типті, екінші типті және де тағы да басқа болып белгіленеді. Жер төсемінің көлденең профильдерін саны барлық жобаланған бойлық профильдерді толық сипаттау керек. Сипаттамалық профильдер деп нөлдік орындардағы көлденең профильдер 1,2 метрге дейінгі үйінділерде, 3 метрге дейінгі үйінділерде, 6 метрге дейінгі биік үйінділерде, биіктігі 6 метрден 12 метрге дейінгі биік үйінділерде, тереңдігі 1 метрге дейінгі қазындыда, тереңдігі 1 метрден асатын қазындыда және көлбеу жерлерде үйінділер мен қазындағы профильдерді айтады. Бірінші типті көлденең профильдер 1-4 немесе 1-3 құламасы бар 3 метрге дейінгі үйінділер. Егер үйінділердің биіктігі 1,2 метрге 1,2 метрге дейін болса, бұл үйінділер бүйір күветтермен жобаланады. Екінші типі 1-1,5 құламасы бар 6 метрге дейінгі үйінді. Үшінші типі құламалардың ауыспалы төселуімен 12 метрге дейінгі үйінді. Үйдің биіктігі 6 метрге дейін 1,5 дейін жобаланады, ал 6 метрден жоғары бөлігі 1,75 құламаларымен салынады. Төртінші типі тереңдігі 1 метрге дейін қазындылар. Бесінші типі тереңдігі 1 метрден астам қазындылар болып табылады. Жобаларда көлденең профильдердің әрбір қабылданған түріне реттік номер беріледі. Көлденең профильдердің әр типін түрінің жалпы сызбалары сызылады және түсіндірме жазбада сипатталады. Үлгі номерлері бойлық профильдің бірінші, екінші және үшінші жолдарына енгізіледі. Көлденең профильдердің түрлері үйінділердің биіктігіне, немесе қазынданың тереңдігіне, жер төсемі салынған топырақтарға, рельефке және қардың түсу мүмкіндігіне байланысты белгіленеді. Көлденең профильдердің үлгілерін тағайындау үшін оқу жобалардың орындау кезінде
үлгілік конструкцияларды мұнандай тізбесін пайдалануға жол беріледі. Биіктігі 1 метрге дейінгі 1-4 еністері және 2 жақты жаралары бар үйінді. 1-3 санаттағы жылдар үшін биіктігі 3 метрге дейін үйінді 1-4 еністері. Ағысы қамтамасыз етілмеген орындарда жаралармен салу. Жыралардың үш түрлері бар. Он жыралармен, сол жыралармен және екі жақты жыралармен. Кейбір уақыттарда жыралар және канавалы екі жағынан салынады. Кейбір уақыттарға рельефке байланысты он немесе сол жағынан салынады. Төртінші, бесінші санаты жолдар үшін биіктігі 3 метрге дейін үйінді. Ағысын қамтамасын телмеген жерлерде жыралары бар. 1-3 еністерін салу арқылы жобаланады. Ағысы қамтамасыз етілмеген орындарда жыралары бар, 1-1,5 еністері бар, биіктігі 3-6 метрге дейінгі үйінділер, 1-де берік еністері бар, биіктігі 6 метрден 12 метрге дейінгі үйінді, жоғарыдан 6 метр биіктікте еніс салу 1-1,5-ға, үйменің төменгі бөлігінде 1-1,75-ке. Келесі қазындыларға келсек, тереңдігі 1 метрге дейін қазындылар үйіндіге бөлінген еністердің қалау үшкі 1-3 немесе 1-4, сыртқы енісі 1-5. Жәбі сүретте көргеміз ішкі енесі және сыртқы енесінің айырмашылықтары байқалынады. Тереңдігі 1 метрге дейін ашылған қазынды, мұнда енестердің төселуі есептелінеді, қар басылмау үшін. Тереңдігі 1 метрден 6 метрге дейін қазындылар, 1-1,5 құламаларын төсеу арқылы. И тереңдігі 6-12 метрге дейін қазындылар, құламалардың енісі 1-1,5-ға. Сізде курсты жобаны жасау кезінде, сіздердің жолдарының санатына байланысты, топырақтарына байланысты, және биіктігіне немесе тереңдігіне байланысты осы типтерді қабылдайсыздар. Мынау суретте үйінділерден көлденең бейіндерінің принципті схемалары. Үстіндегі екі жарасы бар биіктігі 1,5 метрге дейінгі үйінді қарап отырсаңыздар, мұнда енестері 1-4, 1-3 дегеміз, мұнда 1,5. Екінші түрі жарасы бар үйінділер. Және мұнда терен енестері бар биіктігі 6 метрден, кешіріңізді, тен берік енестері бар биіктігі 3 метрден 6 метрге дейінгі. Мұнда 6 метрден 12 метрге дейінгі енестің әртүрлі болуын қарап отырсаңыздар, мұнда 1,5. Сосын мұнда 6 метрден кейін, мұнда 1-75. Бұл екі түрлі енестер қабылдау, бұл жер төсемі биікті болғандықтан тұрақтылығын сақтау үшін. Мынау суретте қазындылардың көлденең бейіндерінің қағидаттық схемалары көрсетілген. Мұнда ашылған қазынды мен сіздерге айтқам, енісін өте не боп жасайды, аз боп жасайды да, бұлай қарағанда қазынды емес, үйінді сияқты боп көрінеді. Екеуін үйіндіге бөлінген қазынды болады, ал мұнда тереңдігі 6 метрге дейін қармен басылмайтын қазынды. Егер қармен басылмайтын болса, біз мынандай профильдерді, мынандай несін тип түрін қабылдаймыз.
Өткенде мен сіздерге дәрес сабағында біз қар мен басу сұрақтар қарастырғанда айтқан себебі біз неге значит қар басылмауына біз әртүрлі шараларды қолдана аламыз, сонымен қатар бағыттарын дұрыс таңдаймыз, бағыты дұрыс таңдалмаса мүмкіндік болмаса онда қарды ұстайтын көгалдандыру жасаймыз, немесе қар ұстайтын щиттарды орнатамыз. Олар бәрі есеппен тағайындалады, сонда қар баспайды деп айтуға болады. Ал қар басатын учаскелерде қазындыларда жүру бөлігінен лақтыратын қарды орналастыру үшін аккумуляциялық сүрені қарастыру қажет. Сол сүреге қарды тазалау кезінде лақтырады. Курсы жобадағы таңдалған түрлердің көлденең профильдері 1-200 немесе 1-100 масштабта сызылады. Көлденең профильдердің кемінде 2 түрі нақты пикетке байланысып есептеледі және сызылады. Сызбалы графика қағазда, миллиметровый қағазға жасауға болады, немесе автокад көмегімен жасауға болады. Жобалық деректер қызыл түспен бейнеленеді. Біздің көлденең профильде қызыл түспен бейнеленетін мәліметтер мыналар. Мынаны біз бәрін жобалаймыз ғой. Солар олар жобаланатын мәліметтер или деректер қызыл түспен бейнеленеді. Енді осы мен бүкіл материалды мен сіздерге айтып бердім, таныстырдым. Енді тапсырмам. Құсы жобаның деректері бойынша көлденең профильдерді салу қажет. Яғни бір екеуін біз пикеттерге байланыстырып жасаймыз, орындаймыз. Осы мен бүкіл материалды айтып бердім. Келесі кездескенше сау болыңыздар.